Қазіргі трендтің көш басында тұрған орамалдың орнын ауыстырған сәнді әдемі бас киімдер бар. Орап алуға оңай, көрер көзге сүйкімді. Олар тюрбан немесе шалма деп аталады. Біз бүгін қыз-келіншектерге арналған сәнді бас киім тігудің оңай тәсілдерімен таныстырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз қыз-келіншектерге арналған бас киім тігеміз. Тюрбан, шалма деп аталынады. Ол барлық ұлттарда келетін бас киімін. Соның бір екі түрін көрсетеміз. Бірінші тюрбан үшін біз мынандай мата алдық. Бұл велюр, бархат, созылатын мата. Басқа жақсы отыру үшін бұл өте созылып тұру керек. Мынандай. Бұл матамыз бірінші түріне және тағы бір түріне кішкене жылтырақ мата алдық. Бұл енді той томалақтарға, сондайларға келетін бас киім болу керек. Сол үшін бұл матада трикотаж бұл да созылады. Созылып тұрады. Сондай мата. Ал енді бірінші немізді бастай берейік. Ол үшін қағаздан біз не жасап алуымыз керек? Лекала жасап алайық. Мысалы, неке шетіндегі үш бұрыш сызып аламыз. Бірінші жағында 20 сантиметр белгілеп қоямыз. Және екінші жағынан 20 сантиметр белгілейміз. Ал тюрбанымыздың ұзындығы бастың кеңдігімен белгілі болу керек. Мысалы, біздің басымыздың өлшемі 54 сантиметр болса, бір 54 сантиметр ұзындықта аламыз. 54 сантиметр және артығырақ ала беруге болады. 54 сантиметрді белгілейміз, 20 сантиметрді белгілейміз. Бірінші төменгі жағынан, үстіңгі жағынан кішкене 7-8 сантиметр көтеріп, тағы да бір 2 сантиметрлік орынды белгілеп қоямыз. Мына жақтан тағы да біздің келесі бөлшегімізді өлшеп аламыз да. Мына 20 сантиметрден бастап сол жаққа қарта көлденеңнен сызық сызып шығамыз. Енді мына жақта белгілеген, мына жерде бізде 54 сантиметр болса, мына жерде бізде 20 сантиметр. Мына жағыда кеңдігі 20 сантиметр. Мына жерден жоғарға та кішкене 7-8 сантиметр, 8 сантиметрге көтердік. 2-3 сантиметрге белгілеп қойдық. Енді осы мына шеттен бастап, мына жаққа қарта ақырындап домалақ сызып аламыз, шеңбер тәріздес қып сызып аламыз. Бұл бастың формасы. Сызайық, неке мынандай болды. Енді осыны кесіп аламыз. Мінекі басқа арналған лекаламыз дайын болды. Енді матамен кесе берсек болады. Матамызды екі қабаттап аламыз. Түзу жағын астыңғы жағына қаратамыз да белгілеп алайық. Ұзындығына қатты жібере берсеңіздер болады. Барлық ұзындықты. Және жаңағы белгілеген 8 сантиметрімізді бұл жерде де белгілеп қоямыз. Кесіп алайық. Кесіп алдық. Енді қалған матасынан кішкене байлайтын бөлшегін кесіп алсақ болады алдына қартып. Бұның кеңдігі 7-8 сантиметр болады. Ұзындығын 12-16 сантиметрге дейін алсаңыздар болады. Енді келесі
тюрбанды бастай берейік. Бұл үшін бізге ұзыннан, кең ұзыннан мата керек. Мінекі мынандай ғана мата алдық. Екіге қабаттаймыз. Мынау төбесі қайтарылған жері ізгіп. Ал төмен қарата екі белгілеп аламыз да. Мына жақтан алдыңғы тігістен бастап бастың кеңдігін белгілейміз. Биіктігін 30 сантиметр, 35-40 сантиметрге дейін аламыз. Белгілеп қояйық. Енді мына жақтан бастың кеңдігін аламыз. Мысалы бізде 54 болса, соның жартысын аламыз. 27 сантиметр аламыз. Және жоғарыда 4 бұрыштап. 4 бұрыштап кесіп шығамыз. Мына жағы бізде биіктігі. Мынау кеңдігі. Биіктігі бізде 40 сантиметр болды. 40 сантиметр. Кеңдігі 27 сантиметр. 27 сантиметр болды. Міне бізге барлық керек детальдар осы ғана. Және айтып кететін жағдай, мына жақта екінші қайтарылған жерінен бастап кішкене төменірақ тесік қалдырып қоюымыз керек. Тесіктің орнын қалдырамыз. Мінекі жоғары жақтан бастап 3-4 сантиметрдей тесік қалдырып қоямыз. Мінекі енді тюрбанымызды тігіп бастаймыз. Ол үшін міне оң жақ шетінен кішкене тесік қалдырып, содан төмен қарата бір жақ шетін бекітіп аламыз. Бір жағын бекітіп алдық, енді екінші жағын тұтасымен бекітіп шығамыз. Ешқандай қалтырмаймыз, тегісімен. Екінші жағын бекітіп алдық, астын кішкене қайтарып қойдық, тегіс деп ше. Енді аударамыз. Аударамыз, ең мына жағында кішкене тесік қалды. Тесік қалды. Бұны қоя тұрайық. Енді бізге керегі мынау кішкентай түзу болғандықтан бұны оң жағынан тігісін тегістеп бекітіп жауып аламыз. Енді осыны жаңағы кішкентай қалтырған тесігімізден айландырып өткізіп шығамыз. Өткіземіз де мына жағы ақырындап жиналады. Жиналады. Және бұны теріс қарата айландырып ішінен тігеміз. Кішкене теріс, егер теріс айландырып тігіп жіберсеңіздер ішіне білінбей кетеді. Мінекі, бұл бөлшектің өздеріңіздің қалауларыңызға қарай ұзартып кішірейтсеңіздер де болады. Кімге қалай жарасып тұрады, солай ауыстыра береміз. Егер төбесінде тесігі қалып қалатын болса, кейін қолмен оны бекітіп, жауып тастауларыңызға болады. Уже өздеріңізге керекті форманы алып алғаннан кейін, мынаны тесігін жауып жібересіздер, тігіп жіберуге болады. Мінекі тюрбанымыз дайын, өте ыңғайлы, қыз келіншектерге таптырмас бас киім деп ойлаймын. Келесі тюрбанды бастайық. Біз алдында белгілеп қойғанбыз. Басынан бір 8 сантиметр өткен жерде кішкентай тесік қалдырамыз. Мына жерде оны белгілеп қойдық. Біз тіге бастаған кезде басынан бастап тігеміз да, осы жерге дейін тігеміз. Сосын тоқтап, закрепка қойып, арғарта келесі жағын тігеміз. Егер мүмкіндіктеріңіз болса, трикотажды машинкаларды тіксеңіздер болады. Трикотажды машинкада жақсы болады. Бас төбе жағын дайындадық, мына жерде кішкентай тесік қалдырдық және мынаны жаңағы өлшеген 20 сантиметрімізге дейін тігеміз. Қалған жағы бос болу керек. Мінекі енді кішкентай полоскамызды тігіп алайық, ол үшін мінекі оң жағынан бастап тігіп шығамыз, теріс айландырамыз. Теріс айландырдық. Енді мінекі бас киіміздің бағана қалдырған тесігіне кигіздіреміз.
кигіздірдік, және кішкене ғана қалдырайық, бір 4-5 сантиметрге дейін қалдырып, қалғанын кесіп сай қартықта болып тұр. Бұл жерін тегістеп тағы да машинкамен тігіп шығамыз. Машинкамен немесе, егер білінбесін десеңіз, қолмен тігіп шықсаңыз да болады. Мінекі тюрбанымыз дайын болды. Алдыңғы түріне қарағанда кішкене ерекшеліктері бар. Қазір киіп көрейік. Мінекі бұның байлайтын жерлері бар. Ыңғайлы бастың өзінің қалпын алып қалады. Қандай үлкен кіші размерге де киюге болады. Міне, алдыңғы жағынан байлаймыз. Мына түйінімізді кейін мына жердегі алдындағы тесіктің астына жібере салсақ болады. Мінекі тағы бір түр дайын болды. Бұл жеңіл, күнделікті киюге матасына байланысты. Егер матасы жай мата алсаңыздар, күнделікті киесіздер. Егер кішкене ерекшелеу маталар алсаңыздар, той томалақтарға өздеріңіз қалаған жерлеріңізге киюге болады. Абысын ағайындылардың жарлары, қазақта олардың отбасындағы орны белгіленіп қойған. Қандай жағдайда болса да, үлкен ағаның әйелі кішісінің әйелінен жолы үлкен болады. Халқымыз отбасындағы әйел адамдардың татулығына аса мән берген, өйткені ағайынның арасындағы бітімді біріктіріп, көңілді кіріктіретін әйел заты екені анық. Біздің ата-бабаларымыз мақалдарды тектен текке айтпаған ғой, бәрі өмірден алынған. Абысын тату болса ас көп деп, соның бәрін өздері көрген білгендіктерінен айтқан. Абысындарды ең бірінші келін келгенде енесі тәрбиелеп, оны қолында 1-2 жыл ұстайды. Оны отағасы келатқанда, жаңа жолдасы келатқанда, оны қалай қарсы алу керек, оның көңіл күйін байқау керек, қолына су құйып, жоғары шығып, тамағын беру керек. Одан кейін соны енесі 2 жыл баптағаннан кейін бір келін түсірсе, осы келінді де осылай сен баптайсың деп, оны енесі әдемілеп тәрбиелейді. Бауырлары арасында дәнекер болып, татулықты дәріптейтін де осы арулар. Шаңырақтың шайқалмауы, бауырлардың бітімгершілікте болуы, абысындардың татулығының арқасы. Бір үш ағайынды жігіттер болған. Ана үш ағайынды біз бір шаңырақта тұрмыз, бәріміз әке шешеміздің орнында тұрмыз. Соның барлығы біздің арқамызда. Біздің арқамызда біздің әйелдеріміз де өте инабатты, бірімен бірі сыйласады, бір жерде тұрмыз, әлі үш қандай іштеме үйде ұрыс керіс болған жоқ деп, сондан үйіне келгеннен кейін жаңағы өздерінің жолдастары келіншектерін айтпай ма, сосын келіншектер айтады, жоқ, сендер олай емес. Біз абысын тату болсақ, ас көп деп біздің ата-бабаларымыз бекер айтпаған. Осының бәрі біздің арқамызда. Содан бір күні біз бұларға абысындардың тірлігін көрсетейік деп, жаңағы үшеуі бір күні үлкен қой сояды, қой сойып, жаңағы тамақ істейді. Анау кіші ортаншы келіні үлкен абысынның баласының қолына кішкентай сүйек береді де, өзінің баласының қолына жілік береді. Соны оны абысыны байқап қояды. Алдында өздері біліп не қылған ғой, абысыны біліп қояды да айтады. Содан кейін сол жерде өтірік ұрыс керіс болады. Осында сен менің баламды өз балаңнан кем кердің. Оның жолы үлкен, әрі үлкен қайнағаңның баласы деп. Содан кейін сөрде отырып, ай, сендерге не болды? Үлкен баласы айтады үлкен. Сендерге не болды? Тату етіп қой десе, мен осындай болды десе. Сонан кейін барып, олар түсінеді. Абысын әлгі тату болса, аз көп деген осы екен қой. Жас келін барған жеріне балдай батып, судай сіңу үшін сол шаңырақтың ережелерімен жүруі керек. Енесі мен абысынының айтқанынан шықпай жүрсе, міне сол татулықтың алғы шарты дейді апа. Кейбір қыздар өз бетінше далада оқиым деп онша неғымайды. Мен оқыдым, тоқыдым, шоқыдым, менің айтқаным болу керек дейді. Ол дұрыс емес. Қанша оқсаң да сен біреудің жарысың, біреудің үйіне барып келін болуың керек. Солардың жанұясына кіріп, солардың үлгісімен жүруің керек. Соны түсінген қыздар көбінесе
ата-енесінің айтқанын істеп жүреді. Әлгі біздің қазақта мақал бар ғой. Жанжал кірген үйде жеті күн ырыс кетеді деп. Сол жанжалды ырысты кетірмеу үшін бір-біріне қарап, түсінісу керек, бағыну керек. Енесін сыйлағандай ол абысындарында өзінің жолдас қыздарындай көріп, солардың айтқанын істеп, бірге жүру керек, бірге тұру керек, абысындардың айтқанын істеу керек көбінесе. Ағайын тату болса ат көп, абысын тату болса ас көп деген қанатты сөз бекер айтылмаған. Ынтымақ бірлікке, татулыққа шақырған осы сөз өз мәнін әлі күнге жоғалтпады, жоғалтпайды да.